Сәлем, достар! Бүгін біз сіздермен өте дәмді әрі оңай дайындалатын песочный печенье дайындайтын боламыз. Ол үшін қажет заттар: бір жұмыртқа, 100 грамм қант, 200 грамм ұн, 100 мл сұйық май немесе сливочный масло да алсаңыз болады, 0,5 грамм разрыхлитель және ванильный сахар. Барлық үйде табылатын осындай оңай заттармен өте дәмді дайындалатын печенье болады. Міне, дәл осылай, видеодағыдай барлық ингредиенттерді салып аламыз ұннан басқа және венчикпен былғайтын боламыз. Әбден бір минут былғаймыз. Әбден былғанғаннан соң ұнды қосамыз. Ұнды 200 грамм, бірақ егер де тестаңыз жабыспақ болып қалса, тағы да үстінен шамалы қоссаңыз болады. Тесто өте жұмсақ, қолға жабыспайтын болуы қажет.